Шоудандамыз концентраттарын өндіретін ірі кәсіпорын іске қосылды. Жобағына 94 миллиард теңгені құрайды. Алып зауытта жылына 98-де 6 тоннадан астам мыс концентраты шығады деген жоспар бар. Бүгінде тек аталған кәсіпорынның техникалық ашылуы өтті. Шатыркөл Жайсан кластеріндегі өндіріс кешені қазан айының соңында толық жобалық қуатына жетеді деп көзделіп отыр. Шатыркөл Жайсан жобасы аясындағы жаңа кен байыту кешені жылына 1,2 миллион тонна кен өңдеп, 98-де 6 мың тонна мыс концентратын шығаруға қауқарлы. Бүгінде облыстағы алып кәсіпорынның құрылыс жұмыстары 100%-ға орындалған. Аталған кәсіпорын қазан айында толық жобалық қуатына жетеді деп көзделіп отыр. Техникалық тұрғыда алғашқы өнімдерін шығарып бастады. Бүгінгі көріп отқандарыңыз бізде мынау мыс кенін өңдеп мыс концентратын шығаратын завод. Жыл бойы осы завод 1 миллион 200 мың тонна мыс кенін өңдеп 100 мыңдай мыс концентратын өндірілетін болады. Кәсіпорында негізіне жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамтуға басымдық берілуде. Дәл қазіргі сәтте мұнда 350-ге жуық адам жұмыспен қамтылған. Оның 100-ден астамы облыс тұрғындары. Қазіргі таңда фабрика штатты түрде жұмыс істеп жатыр. Өнімділігі 1 200 000. Өздеріңіз көргендей жаңа фабриканың барлық өндірістік құралдары заманауи. Бұдан бөлек облыста 2024-2028 жылдар аралығында құны 2,5 триллион теңгені құрайтын 70 инвестициялық жобаны іске асыру көзделуде. Дәурен Доғдырбай, Айқын Ақпарат.